Хабарымызды жалғастырамыз. Уәлиханов ауданының тұрғындары Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығын бар сән салтанатпен атап өтті. Мерейтой барысында өңіріміздің шығармашылық ұжымдары ән-жырдан шашу шашты. Ал аудандағы этномәдени орталықтардың мүшелері жұртшылық назарына ұлттық тағамдарын ұсынып, сәндік қолданбалы қолөнер туындыларын көрмеге жайды. Осы күні ұлттардың бірлігі мен татулығына үлес қосып жүрген азаматтардың еңбегі бағаланды. Уәлиханов ауданына қарасты Ақбұлақ селолық округының үш елді мекенінен жиылған қарақұрым халық Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығын бар сән салтанатымен атап өтуде. Мерейтой аясында ауыл тұрғындары көп ұлтты этноауыл құрыпты. Осы жерде олар Петропавлдан келген меймандарды құшақ жая қарсы алуда. Тойың тойға ұласын, салған әнім қырасын, сәнім берсін сәкенің, әнім берсін күлің. Қазақ, орыс, неміс, поляк, ұйғыр, татар, шешен. Осы күні Ақбұлақ селолық округының бір өзінде 11 ұлттың өкілі бір атаның балаларындай тату тәтті өмір сүруде. Олардың бәрі бейбітшілікті, достық пен келісімді ту еткен осынау жарқын мерекеде бас қосты. Бүгінде Қазақстан халқы ассамблеясы татулық пен түсіністікті сақтаудағы теңдессіз ұйым ретінде бағаланады. Ассамблеяның жұмысының арқасында этносаралық және конфессияаралық ғалым аралық келісім жаңа моделі сенім мен ынтымақ атмосферасы қалыптасты. Осы жерде Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдық мерейтойына орай Сударушка этномәдени орталығының жетекшісі Галина Виниченко аудан басшысының қолына мерейтойлық медаль алды. Айта кетейік, бұл орталықтың Уәлиханов ауданында құрылғанына 7 жылдың жүзі болыпты. Мерейтой аясында маған осындай құрмет көрсетілгеніне алғысымды айтамын. Бұл менің ғана емес, ұжыммен атқарылған жемісті еңбектің нәтижесі деп білемін. Біздің орталықта адамдар соншалықты көп емес, десе де орталық мүшелері айтылған тапсырманы тиянақты орындайды. Мұндай марапат одан әрі сапалы жұмыс істеуге ынталандыра түседі. Осы күні аудан тұрғындарын айтулы мерекемен меймандар да құттықтады. Қонақтардың санатында шығармашылық ұжымдар, облыстық 7-1-дегі этномәдени орталық пен үкіметтік емес ұйым өкілдері бар. Кездесу бейбітшілік және келісім жол картасы шарасы аясында ұйымдастырылды. Мейрам өте жақсы жүріп жатыр. Біз бәріміз, кісілердің бәрі риза. Мына біз өзіміздің көркем мәдениет нелезін артистерімді әкеліп осаға. Уәлиханов ауданында мекен еткен әрі этнос бұл жердегі көрмеде сәндік қолданбалы қолөнер туындары мен ұлттық тағамдарын жұртшылық назарына ұсынды. Палау, бешбармақ, бауырсақтың иісі барлық көшелерге тарап кетті. Әр үйім өз халқының әнін орындап келушілерді жайылу тұрған бай дастарханға шақырып тәтті дәмдісінен ауыз тигізді. Ингуш халқының дастарханы. Мұнда ірімшік қосылған чапалкаш күлшен ана, ет пен орамшапырақ ораласқан жижек калныш тағамын ұсынған. Бұл түрі үйрер астың бәрін Сация Жикова өз қолымен дайындапты. Қазақ елін екінші отан санайтын кеншек санұлысқа құтты мекен бола білген жерде отбасымен 33 жыл тұрып келеді. Очень довольный. Бауырмал қазақ халқының арасында өмір сүріп жатқаныма қуанамын. Бұл елдің адамдары жақсы, мейірімді. Сондықтан Кавказға кетуге асықпаймын. Ұлттық тағамнан бөлек бұл жерде құрылған қазақтың киіз үйін, орыстың избасын, жапонның күркесін көруге болады. Айтып кеткен жөн, осыдан бір жыл бұрын Уәлиханов ауданында небәрі 3 этномәдени орталық болатын. Бүгінде бірлестіктің саны 13-ке жетті. Мәдениет үйінде қоғамдық келісім мекемесінің мамандары аудандық этномәдени орталықтардың жетекшілеріне арналған оқыту семинар тренингін өткізді. Жиында жұмысты жүйелі жүргізу туралы айтылды. Осы күні ассамблея мүшелері әлеуметтік аз қамтылған жанұяларды назарсыз қалдырмай, мектепке жол республикалық акциясы аясында 10 балаға оқу құралдары бар қолдорбаны үлестірді. Ақбөпе Тәңірберген, Берік Қасен, Гүлнара Қали, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.